Мен инсульт маманымын. Кімде кім инсульт алған болса науқас. Инсульт алғаннан кейін қан сұйытқыштармен емделеді. Содан кейін қайтадан инсульт алуы мүмкін. Маған сеніңіз, инсульт алған науқастардың шамамен 10-нан 50% қайтадан инсульт алуы мүмкін. Бұл қайталанатын инсульт деп аталады. Бұл мәселе кімде болады? Каротид ауруы бар науқастарда. Мысалы бізде негізгі артерияда жалпы каротид бар. Ол жүректен қан алып миға жеткізеді. Мұнда осал аймақ бар. Егер сол каротид артериясында қан тамыры парылса, онда сізде инсульт болуы мүмкін. Тек бір ғана емес, бірнеше инсульт болуы мүмкін. Сондықтан біз интервенциялық невролог ретінде мен не істеймін? Қан тамырын кеңейту үшін мұнда түтіп немесе стенд қоямын. Қан тамырын кеңейткеннен кейін, және егер қан тамырының 70%-дан астамы жарылуға жақын деп сезінсеңіз, онда сіз басқа инсульттың алдын ала аласыз. Тек каротид ауруында ғана емес, бізде мидың екі бөлігі бар. Бірі үлкен ми, ал екіншісі кіші ми. Кіші миға бір артерия, яғни омыртқа артериясы бар. Егер ол тарылса, онда сол жерге стенд қоюға болады. Стенд қойғаннан кейін сіз әрі қарай инсульттың алдын алуға сөзсіз қол жеткізе аласыз.